Ақжайық өлкесінде мал басын асылдандыру жүйелі жолға қойылған. Қуантатыны фермерлер ғалымдардың көмегіне жиі жүгінетін болған. Нәтижесінде қолдан ұрықтандыру, эмбриондарды трансплантациялау сияқты тәсілдер кеңінен қолданылуда. Шонайбеков шаруашылығында қазір асылдандыру науқанының нағыз қызған шағы. Маңызды істі жүзеге асыру Орынборлық ғалым Владимир Сорокинге жүктелген. Заманауи құрылғылармен жарақтанған білікті мамандар қолдан ұрықтандыру үшін малды тексеруден өткізуде. Жоспар 250 сыйдан кем дегенде 150 бұзау алу. Қолдан ұрықтандырудан соң мал міндетті түрде бақылауға алынады. Мәселе, мына сиырды 13 күн бұрын ұрықтандырғанмен ол нәтижесі болыпты. Өйткені жатырдағы ісік бұған кедергі келтірген. Енді дертті емдеп, содан кейін екінші қайтары әрекет жасаймыз. Нарықтағы асыл тұқымды бұқаның бағасы 300-350 мың теңгеден басталады. Мұның өзі кез келген шаруашылықтың қалтасына ауыр салмақ. Сондықтан қолдан ұрықтандыру малды асылдандырудың тиімді тәсіліне айналып отырып, әрі мал арасында сарып сияқты індеттердің таралуына жол бермейді. Нужно получить теленка в свое время. Бұзауды белгілі бір уақытта белгілі бір бұқадан алуымыз керек. Бұл табында жүріп көбейгеннен әлде қайда тиімді. Яғни біздің сиырлар қыс кезінде төлдейді. Бұзаулар жаз бойы жетіліп, келер көктемде аталық малға айналады. Өз кезегінде бұл бұқашықтарға мемлекет демеу қаржы төлейді. И субсидия получать. Мал басын асылдандыру, мал етінің экспорттық әлеуетін арттыруға бағытталған қадам. Мәселен, өңірдегі асыл тұқымда 58 шаруашылықтың 55-і етті бағыттағы ірі қара өсіреді. Тұқымдық құрамды түрлендіру бағдарламасы да табын сапасының жақсаруына ықпал етуде. Ол бойынша асыл тұқымды бұқамен қатар әр сиырға демеу қаржы қарастырылған. Өзінің шаруашылығындағы мал табынына асыл тұқымды бұқа қосу арқылы тұқымды қайта түрлендіреді. Яғни асылдандыру жұмыстары жүргізіледі. 30 басқа бір бұқа болу керек. Және 18 мың жаңа аналық басына субсидия алады үкіметтен. Қазіргі таңда өңірдегі 1160 шаруашылық тұқымдық түрлендіру бағдарламасына қатысуға ниет білдіріп, республикалық ақпараттық сараптамалық желіге 87 мыңнан астам ірі қараны енгізіп отыр. Рауан Дели, Қайырбек Ерболатұлы, Ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысы.